Assalamu alaikum kadirli körermen. Маусым айының 23-ші жаңасында өздеріңізбен тікелей эфирде қайта қауышқанымызға бек қуаныштымыз. Бейсенбі берекелі бастамаларға, қуанышты сәттерге, толағай табыстарға, жағымды жаңалықтарға толы болғай. Шуақты күн жадыраңқы көңіл күй тілей отырып, біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды бастаймыз. Бүгін еліміздегі мемлекеттік қызметшілер қауымының және азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін маңызды құрылым Қазақстан полициясының кәсіби мерекесі. Осы орайда кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ел игілігі жолында қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, бақ, береке тілейміз. Эфирдегі бағдарламамызды тамашалап отырған барша көзқарақты көрермендерімізге күн нұрлы болсын дейміз. Біз хабарымыз жалғастырамыз. Бүгінгі күннің сізге ұсынар жағымды жаңалығы молынан болсын, қадірлі көрермен. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Адамзаттың ұлы байлығының бірі ол кітап. Ол адамның көп ғасырлық ақыл ойының жемісі әрі сарқылмайтын рухани қазынасы. Кітапты талғап та таңдап оқи алу, оны терең түсіну, содан алған әсерді қажетке жарату, әркімнің пайым парасатын айқындайтын алғышарттардың бірі де бірегейі. Кітап қазыны және оқырманның асыл досы, өйткені онымен шын дос болған кісінің ой өрісі кең, сөз мәдениеті жоғары болары сөзсіз. Кез келген елдің тарихын жүріп өткен жолын баян ететінде сол кітап.
Осы ретте назарларыңызға кітап қана айдарын ұсынамыз. Сәлем, достар! Эфирде кітаптың достарына арналған кітапқана жобасы. Достар, сендер әлемнің барлық елдерін көріп, бірнеше тілде сөйлеп, әлемге пайдалы адам болғыларың келе ме? Онда кітап оқыңдар. Көп кітап оқыған балалар өскенде нағыз жақсы адам, керемет маман болады. Ал мен сендерге жақсы кітаптар табуға көмектесемін. Бүгін мен сендерге үлкен әлемді аралауды армандайтын кішкентай жиһанкез туралы кітапты дайындап келдім. Сонымен Марат Қабанбайдың жиһанкез тете шығармасы. Саяхатты жақсы көретін басты кейіпкердің шын аты Таймас. Тілі енді шыға бастағанда жұрт атың кім деп сұраса, тете деп жауап беретін. Содан екінші аты осыдан қалған. Бір күні балабақшадағы апайы Титеге жиһанкездер туралы қызық әңгіме айтып береді. Саяхат туралы бұл сабақты балалар ұйып тыңдайды. Колумб, Шоқан Уәлиханов деген жиһанкездер туралы біледі. Тау мен тасты, мұхит пен джунглиді атпен де, түйемен де кезіп жүре беретін. Оларға әптен таңданып, өскенде біз де жиһанкез боламыз деседі. Арасында арманшыл Тите де бар еді. Үйіне келіп, қалай жиһанкез боламын деп миы әптен қатады. Әкесінен сұрайын десе, газет оқып отыр. Анасынан сұрайын десе, ыдыс жуып жатыр. Ағасы болса, алгебрадан қиын есептер шығарып отыр. Олар мұндайда бөгет жасағанды ұнатпайды. Жауабын қалай кімнен аларын білмеген Тити ақыры шаршап ұйықтап кетеді. Ертеңінде балабақшадан қайтар жолда Таймас ағасы Алмастан адам қалай жиһанкез болады деп сұрайды. Ағасы оған: "Бәрібір ауыз жолға шыға алмайсың. Мына көрші кварталды айналып кел. Соның өзі саяхат" дейді. Екеуі үйге келсе, ата-анасы әлі жұмыстан келмепті. Ағасы Титеге екеуін кигізіп, ойнай тұр деп ойыншықтарын алдына шашып қояды. Бірақ Тите ойыншық ойнағысы келмеді. Оның бар ойы саяхатта болды. Сосын ол ағасы айтқан кеңеске сүйеніп, жылы киініп, ағасына білдіртпей далаға шығып кетеді. Тити далаға шықса, кеш батып қалыпты. Балалар да жоқ екен. Бірақ жас жиһанкез бұған еш қамықпайды. Бағдаршамды күтіп тұрған Титиге бір апай келіп, "Қайда барасың? Мекен жайыңды білесің бе?" деп сұрайды. Тити өзінің жаттап алған аты жөнін, жаттап алған мекен жайын айтып береді. Әлгі апай: "Жарайсың, балам. Көшеге енді жалғыз шықпа" деп өзі жөніне кетеді. Тити балабақшадағы апайының айтқанын есіне түсіреді. Жиһанкездер жаңалық ашады. Ал енді Титидің алғашқы ашқан жаңалығы: балалар көшеге жалғыз шықпау керек. Жаңалық ашып, небір балалармен танысам деп үміттенген Тити көшеде жалғыз қалып қояды. Ұзақ жүріп, аяғы талып, қарны әбден ашады. Содан кейін ол жақын жердегі подъездің алдына жайғасады. Ол жерде енді жайғасып отыра бергенде, әлде қайда бір ит шығып үре бастайды. Қорқып кеткен Тити жылап подъездің ішіне кіріп кетеді. Ол үйде бір атайға жолығып, оған өзінің атын, үйінің телефонының нөмерін, ата-анасын сағынғанын айтып береді. Көп ұзамай Титиді алып кетуге ата-анасы мен ағасы Алмас келеді. Тити жүгіріп шығып, оларды қарсы алып, құшақтайды. Және оларды қатты жақсы көретінін айтады. Таймас бұл сәтте бүгін оған кезіккен адамдардың бәрін жақсы көретінін түсінді. Бірақ ата-анасы мен ағасын қаттырақ жақсы көретінін түсінді. Жиһанкез Титидің бұл саяхатта ашқан ең үлкен жаңалығы да осы еді. Титидің шағын саяхаты ұнады ма? Бірақ Тити сияқты жалғыз саяхаттап кетпеңдер. Өскенде көп оқығанда, бірнеше тіл білгенде әлемнің барлық елдеріне саяхаттауға болады. Саяхаттаңдар, жаңалық ашыңдар және бұл жаңалықтарыңды кітапқа жазыңдар. Ал мен келесі кітаппен достасуға кеттім.
Хабарым жалғастырамыз көрімен. Әйелдер қауымының бий көкшелі аяқ киімге әуес келетіні белгілі. Алайда денсаулық тұрғысынан мұның зиянын бірі білсе, бірі біле бермейді. Аяқтың өкше жағы дене салмағының 60%-ын, ал алдыңғы бөлігі 40%-ын көтереді. Бий көкшелі аяқ киім кигенде ауырлық ортасы алға қарай ауытқып, жүріс қалпы бұзылатындықтан және алдыңғы бөлігі тым көп салмақ түсетіндіктен бел мен омыртқа, тізе мен аяқ саулығы едәуір мөлшерде зиян шегеді. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Дәрігерлердің айтуынша, адамның табаны мен омыртқасы 23 жасқа дейін өсіп жетіледі. Осы жасқа дейін биік өкше мен біз өкшелі аяқ киімді қолдануда өте абай болуды ұсынады. Өкшесі биік және тар аяқ киімді көп кигенде аяқтың алдыңғы бөлігіне күш түсіп, башпайлардың қисаюына алып келеді. Биік өкшелі аяқ киімді жақсы көретіндерде плантарлық фасцит жиі кездеседі. Ол медицина тілімен айтқанда табан сүйегінің үлкеюі. Күнделікті өмірде биік өкшелі аяқ киіммен жүретін жандарда уақыт өте келе аяқтың ахилл сіңірі өз қалыбынан өзгеріп, жайтабан аяқ киіммен жүру мүмкін емес болып қалады. Ол тек ота жасату арқылы ғана емделеді. Өкше биіктеген сайын омыртқаға түсетін күш те арта береді. 8 сантиметрден жоғары биік өкшелі аяқ киімді ұзақ уақыт киюдің әсерінен омыртқа аралық жарық, бел аурулары, буындардың жылжуы, сіңір созылу сияқты аурулар пайда болады. Омыртқаның бір бүйірге қисаюы, яғни сколиоз диагнозы қойылған жандарға биік өкшелі аяқ киім киюге болмайтынын ескертеді мамандар. Сондықтан биік өкше кигенде аяғыңыз талып ауыра бастаса, денсаулығыңызды ойлағаныңыз дұрыс. Егер сіз күні бойы биік өкшелі аяқ киіммен жүріп, кешке не ұйықтар алдында аяғыңыздың сіңірі тартылып, ісіп, ауырсынулар болса, варикоздың алғашқы белгілері болуы мүмкін. Күні бойы аяғыңыздан тік тұратын не көп шапқылайтын жұмыс істесеңіз, сізде варикоз ауруларын асқындырып алу қаупі бар. Ал биік және тар аяқ киім қан тамырларына қысым түсіреді. Мысалы, 80 келі болатын адам жалаң аяқ тұрғанда өкшеге 40, ал аяқтың басына 40 келі салмақ түседі. Ал ол өкшесі 2 сантиметр болатын аяқ киім кисе, онда салмақтың 35 келісі аяқтың алдыңғы бөлігіне, 45 келісі өкшеге түседі. Егер 10 сантиметр болатын биік өкше кисе, онда салмақтың 70 келісі алдыңғы бөлікке түседі де, 10 келі ғана өкшеге түседі. Осыдан кейін варикоз, тізенің артрозы сынды аяқтың түрлі аурулары басталады. Негізі, ең дұрысы 2-2,5 сантиметр болатын биік өкшелі аяқ киімдерді таңдаған жөн. Тікелей эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Аймағымызда ел бірлігі жаңарған Қазақстанның негізі тақырыбында облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 14-ші сессиясы өтті. Онда облыс әкімі мемлекет басшысының мәдениетті ана, мәдениетті ұлт республикалық жобасын іске асыру, өңіріміздегі аналардың әлеуметтік мәселелерін шешу мақсатында аналар үйін ашу сынды бірқатар тапсырмалар берді. Қадірлі көрермен, осы орайда біз бүгін қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесі директорының орынбасары Айбек Дайрабаймен сұхбаттаспақпыз. Сұхбатымызға арқау болған тақырып Қазақстан халқы ассамблеясының бүгінгі жұмыстары турасында. Тақырыпқа қатысты сіздің көкейіңізде жүрген ой сауалдарыңыз болса, хабарласып үлгеріңіздер. 27-90-20 қала коды 72-42 байланыс телефоны сіздер үшін қызмет көрсетеді. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Бағдарламамен етене болыңыз көрермен. Айбек Айдарбекұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Жалпы сұхбатымызды бастамас бұрын өзіңіздің жаңа қызметіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Табысты болыңыз дейміз. Жалпы сізбен біздің бүгінгі талқылайын деп отырған мәселеміз осы күні кеше ғана аймақ басшысының бастамасымен тікелей қатысуымен ұйымдастырылған Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясы болатын. Ондағы негізгі көтерілген мәселелер, айтылған ұсыныстар туралы өзіңіз бізді тамашалап отырған көрермендерімізге толыққанды айтып өтсеңіз. Бұл Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясы несімен ерекше болды? Қайырлы күн баршаңызға. Енді дұрыс айтасыз, биылғы сессия бір ерекше өзінің форматында өтті. Бұл кезекті дәстүрлі өзінің 24-ші сессиясы Қазақстан халқы ассамблеясының. Жалпы неке осы сәуір айында негізі бізде республикада Қазақстан халқы ассамблеясының үлкен сессиясы өтті мемлекет басшысының қатысуымен. Енді кеше бізде өткен өңірлік сессияның басты тақырыбы әрине ол кешегі осы мемлекет басшысының қатысуымен өткен республикалық сессияда берілген нақты тапсырмалар, солар жүзеге асыру бойынша күн тәртібінде мінекі осы мәселелер тұрды. Одан бөлек енді осы сессияның төрағасы болып біздің облыс әкімі
облыстық ассамблея төрағасы Нұрлыбек Машбекұлы өзі қатысып, түйткілді мәселелер бойынша нақты тапсырмалар берілді. Бұл енді жалпы сессияның бір ерекшелігі, бұл жерде әрбір баяндамашы, жалпы баяндама жасаған әрбір баяндамашы өзінің ұсыныстарын жеткізді. Сол ұсыныстарға сәйкес, сол жерде нақты жауап сала басшыларына, қала және аудан әкімдіктеріне тапсырмалар берілді. Жаңында мінекей айтып, неше күннен бері айтылып жатқан аналар үйін ашу деген сияқты көптеген тапсырмалар берілді. Енді негізі Қазақстан Халқы Ассамблеясының бағыты бұл ұрпақ тәрбиесімен тікелей және де осы этносаралық қатынас, оны нығайту, қоғамдық келісім мен саяси тұрақтылықты сақтау өңірлерде және де бұл бағытта біз қайырымдылық осы меценаттық жұмыстар және де осы білім саласы, ғылым саласы, жалпы ағартушылық бағытында осы елдің арасындағы осы мемлекет жалпы жүргізіп жатқан саясатты, реформаларды түсіндіру мақсатында мінекей осындай жобаларды іске асыру бойынша нақты тапсырмалар берілді. Әрине әр спикердің өзінің қозғаған тақырыбы өз алдына ерекше болды. Одан бөлек енді жаңа айтып жатқанымыздай аймақ басшысы осы өзінің қорытынды сөзінде нақты тапсырмалар берілді. Бұл жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясының нақты негізгі бағыттарын, жұмыстарын көрсетіп берді. Ол жерде енді осы аймақтағы аналардың барлық мәселесін шешетін аналар үйін ашу, одан бөлек бізде енді медиация саласымен айналысады осы ассамблея бағыты. Сонымен қатар бізде қазір этномедиация деген бағыт, осындай ұғым пайда болып жатыр. Мінекей осы бағытты дамыту бойынша жергілікті осы билікке тапсырма берілді. Облыс басшылығы этномедиация саласын дамыту бойынша. Әрине бізде қазір ішіне керек этносаралық ахуал бір қалыпты, тұрақты, дегенмен кейбір жерлерде енді еңбек дауларына байланысты туындаған жағдайда мінекей осы этномедиация мамандары барып, әрине ол қоғамдық негізде болады барлығы, сол кісілер түсіндірме жұмыстарын жүргізетін болады. Одан бөлек енді негізгі сессияның жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясының заңына сәйкес әрбір сессияда облыстық ассамблея төрағасының қоғамдық негіздегі орынбасары тағайындалады. Әрине ол ротациялық тәртіппен қоғамдық негіздегі орынбасар жыл сайын, сессия сайын алмасып отырады. Бізге осындай мәселелер көтерілді. Айбек Айдарбекұлы, жалпы енді өзіңіз сұхбат барысында айтып өткен мынау аналардың әлеуметтік мәселесін шешуге тікелей атсалысатын аналар үйі бар, сонымен қатар сарапшылар дайындайтын орталықтар бар. Өзіңіз айтып өткен мынау медиацияны, соның ішінде этномедиацияны дамытудың қазір қандай қажеттілігі болып отыр? Сіздің пайымыңызша мұның маңыздылығы неде? Бізге не үшін осы жаңа жобаларды қолға алуымыз қажет? Жалпы енді медиация саласынан мінекей этномедиация бағыты бөлініп шығып отқан себебі қазір медиация жалпы барлық бағытта, ол отбасылық кикілжің болсын, ол еңбек дауы болсын, жалпы қайбір нәрседе де ол медиатордың жұмысы өте маңызды. Әрине ол сотқа дейінгі дауларды шешу, ал енді бұл жерде этномедиация бағыты бойынша дамыту жобасы ол этносаралық қақтығыстардың алдын алу, шиеленістерді болдырмау, жалпы этнос өкілдер ықшам орналасқан ауылдық елді мекендерде осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізу, жалпы осындай даулы мәселелердің алдын алу мақсатында осы этномедиация саласы дамытып жатыр. Әрине бұл тек өңірлік деңгейде ғана емес, бұл республикалық деңгейде бастама болып жатқан дүние, сондықтан да этномедиация саласына ерекше назар аударылып жатыр. Но енді біздің облысымызда ғана емес, сонымен қатар енді біздің еліміз бойынша да осы түрлі этнос, түрлі ұлт өкілдері қазір бірліктің берік қамалын ұстанғандай, ләйім бұл қызметке жүгінбесе деген бізде тілек қана. Жалпы енді қазіргі таңда мынау мемлекеттік саясатта, сонымен қатар ел президентінің тапсырған міндеттемелерін, тапсырмаларын орындау бағытындағы Қазақстан Халқы Ассамблеясының алатын орны турасында да бір аз кем ой бөлсек. Негізі Қазақстан Халқы Ассамблеясының 8 қоғамдық құрылымы бар. Атап өтсек, қоғамдық келісім кеңесі деген бар, ғылыми сарапшылық топ, аналар кеңесі, ассамблея жастары, журналистер мен сарапшылар клубы. Бұл барлығы осы ассамблея жанында қоғамдық құрылымдар. Ол жерге енді қоғамдық құрылым болғаннан кейін әр саланың өзінің мамандары, ғалымдар тартылып, мінекей ол түсіндірме жұмыстарын жүргізіп,
Және де осы кеше біздің сессияда берілген тапсырмаға сәйкес бізде осы еліміздегі саяси реформаларды түсіндіру халық арасында кеңінен насихаттау мақсатында сарапшыларды даярлау әдістемелік орталығын құру тапсырылды. Мінекей осы шілде айынан бастап осы әдістемелік орталық өз жұмысын бастайды. Ол әдістемелік орталықтың құрамында этно-мәдени бірлестіктің басшылары, өкілдері, белсенділері және де жоғары оқу орындарының ғалымдары және де елімізге танымал қоғам қайраткерлері болады. Мінекей осы сала бойынша жалпы ассамблеяның негізгі жұмысы осы ел арасында ағартушылық жұмыспен айналысу, елдің саясатын, мемлекеттің саясатын түсіндіру халық арасында. Ну енді күнделікті өмірде осы облыс әкімінің тапсырмасынан бөлек осы достықты дәріптейтін қандай игілікті іс-шараларды қолға алып келеді қазір Қазақстан халқы ассамблеясы облыс өңірінде? Қазақстан халқы ассамблеясының әрине түрлі жобалары бар. Мынау Сыр өңірі бейбітшілік пен келісімнің мекені деген жоба бар. Ол жоба осы Қызылорда облысының өзінің туындысы. Жалпы айтқан кезде осы жоба аясында түрлі мәдени, ғылыми, жалпы ағартушылық бағытындағы шаралар өткізіледі. Одан бөлек бізде мынау мемлекеттік тіл саясатын дамытуға бағытталған мың бала деген арнайы жобамыз бар. Сол мың бала жобасының аясында жалпы қала емес барлық аудандардағы, ауылдардағы мектептердегі мынау этнос өкілдерін осы мектептен бастап жалпы мемлекеттік тілге баулу, үйрету, ол бойынша біз республикада қазір алдыңғы орындамыз деп айта аламыз. Өткені біздің Қызылорда облысы 96.5% қазақ этносына және де 3.5% өз түрлі этнос өкілдерінен құралған. Сол себепті бізде ешқандай қиыншылықтар жоқ. Яғни осы бағыттан бөлек бізде мынау қайырымдылық бағытында ерекше айтуға болады. Медиация бағытында ерекше айтуға болады. Және де осы мәдениеттана мәдениет ұлт жобасы осы аналар кеңесі, ассамблея жанындағы аналар кеңесінің бастамасымен жүзеге асырылып жатыр. Сондықтан да бұл жобада республикадан бастау алып, қазіргі таңда барлық аймаққа таралып, кеше енді облыс басшылығының тапсырмасымен қалада барлық аудандарда осы жоба аясында жұмыстар жүргізілуде. Әрине, бұның басты бағыты отбасындағы әкенің рөлі, ананың рөлі, ұрпақ тәрбиесі осы бағыттарда жұмыс жасалып жатыр. Оның аналар кеңесінің құрамында тек қазақ емес, түрлі этнос өкілдерінің аналары да мүшелік етеді. Мынау енді өзіңіз айтып отырған бірқатар жобалардан бөлек түрлі әлеуметтік жобаларға қазіргі біздің аймағымызда тұрып жатқан этномәдени бірлестіктердің араласу белсенділігі қалай болып жатыр қазір? Қазіргі таңда этномәдени бірлестіктердің әрине азаматтық белсенділігі өте жоғары деп айта аламыз. Біздің этномәдени бірлестіктің басшылары мына облыстық қоғамдық кеңестің құрамында және де қалалық қоғамдық кеңестің құрамында осындай түрлі қоғамдық жұмыстарға өте белсене араласады. Жалпы мемлекеттің саясатына деген көзқарасы оң. Сондықтан да ол кісілердің азаматтық белсенділігі өте жоғары. Қазір енді облыс өңірінде қанша этномәдени бірлестік жұмыс жасап жатыр? Олар қазір халықпен қаншалықты етене тығыз байланыста? Олар мынау біздің мемлекеттік тілімізге қызығушылық танытып жүр ме? Оларға насихатталып жатыр ма біздің ұлттық құндылықтарымыз деген секілді? Жалпы біздің облыста заңды түрде тіркелген 11 этномәдени бірлестік бар. Және де ол этномәдени бірлестіктер бізде 3 жыл сайын осы Қазақстан халқы ассамблеясының кеңесімен бекітілген ережеге сәйкес аккредитациядан өткізіледі заңды түрде. Жалпы этномәдени бірлестіктер достық үйінде орналасқан 11 этномәдени бірлестік. Келем деген кісілерге, көрем жұмысымен танысам деген кісілерге әрдайым есіктері ашық. Және де ол кісілер осы жалпы мемлекеттің бекітіп берген жоба жоспарына сәйкес жұмыс жасайды. Әрине мемлекеттік тілге, осы ұлттық тілімізге, дәстүрімізге қызығушылық жоғары. Сондықтан да ол жағынан ешқандай мәселе жоқ. Жалпы біздің осы ұлт зиялыларының болсын, басқа да ұлы ақын жазушыларымыздың шығармашылық кештерін өздері өткізіп отырады. Сонда енді сонау 1995 жылдан бастап жұмыс жасап келе жатқан Қазақстан халқы ассамблеясының бүгінгі таңда біздің еліміздегі қоғамдық тұрақтылықты ұлттар достастығын сақтаудағы бір орны турасында да айтып өтсеңіз, осы уақыт аралығында жалпы ассамблея жұмысында қандай бір жарқын жаңалықтар орын алып келеді қазір?
қазіргі таңда 1995 жылы 1 наурызда ассамблея құрылды. Кейіннен енді 1 наурыз алғыс айту күні деп аталып, мекека барша Қазақстан осы мерекені атап өтуде. Енді этномәдени бірлестіктердің жалпы қоғамда осы өңірге жалпы еңбек сіңірген азаматтар өте көп. Ол ғылым саласында болсын, спорт саласында болсын, кәсіпкерлік саласында болсын, жалпы алғанда ешқашан да бір құралақан қалған емес. Сондықтан да қай бір салада болсын, этномәдени бірлестіктердің қосып келе жатқан үлесі көп. Жалпы Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысын сынаушылар көп. Әрине, кеше облыс басшылығы айтқандай, Қазақстан халқы ассамблеясы бұл ән айтып би билейтін орын емес, бұл саяси институт өте жоғары. Сондықтан да қазіргі таңда бұл ассамблеяның жұмысы да күн сайын қарқын алып өзгеріп келе жатыр, жаңаша бағытқа, жаңаша форматқа. Сондықтан да алдағы уақытта өз жұмысын, өз жемісін бере береді. Айбек Айдарбекұлы, енді мынау облыс әкімінің бірқатар тапсырмаларынан кейін біздің облыстың төңірегінде Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысы жандана түсетініне бек сенімдіміз. Жалпы енді қазір біз тікелей эфирде тамашалап отырған көрермендерімізге ассамблеяның алдағы уақытта достықты, сонымен қатар татулықты насихаттайтын ойға алып отырған, жоспарлап отырған жобалары турасында да аз кем айтсаңыз, тағы қандай бастамаларыңыз бар алдағы уақытта, жылдың еншісінде орын алады? Алдағы уақытта енді тағы да бір айта кететін мәселе, кеше осы басшылығының тапсырмасымен бізде халық достығы аллеясын салу, осы мәселе көтерілді. Сол жерде облыс басшылығы қала әкіміне бірден тапсырмасын беріп, осындай қыркүйек айына дейін жерін белгілеп, жобаларын жасап деген сияқты осындай тапсырмалар берілді. Әрине, бұл осындай мәселелердің көтерілуі, кеше қанша осы әлеуметтік мәселелердің көтерілуі, осы ассамблеяның айналасында қозғалуы әрине ол қуантады. Сондықтан да бұл ассамблея, Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысына деген ерекше бір көзқарас, бетбұрыс деп түсінеміз. Алғыс айтамыз өзіңізге, Айбек Айдарбекұлы, бағдарлама төрінен табылғаныңызға, маңызды ақпараттармен бөліскеніңізге, жасап жатқан жұмыстарыңызға лайым табыс, нәтиже тілейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет. Нұрғиса Лендиев, Әлғиса. Thank you.
Әсеменнен соң арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Арнада ақпаратты танымдық қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы біз хабарым жалғастырамыз. Қазақ халқының қолөнері көне заманмен бірге дамып, біте қайнасып келе жатқан бай қазына. Оның басты салаларының бірі киім тігу. Қазақ халқының ұлттық киімдері қолөнердің озық үлгісі ретінде ғана емес, дала жағдайына ыңғайланған сан алуан әшекейлерімен, ою-өрнектерімен ерекшеленеді. Ұлттық үлгіде тігілген киім сән индустриясында қашанда жоғары сұранысқа ие. Киімді өркениет тарихының айнасы деуге болады. Оны бүгінде сыртқы көрік үшін ғана кимейді. Сондықтан сән мен стиль адамның өз болмысын бейнелеу құралы. Ал үстіне киген киім кешегінің, ұстап тұтқан дүние мүлкінің кескін келбетін айқындау қазаққа тән қасиет. Сондықтан ұлттық киімдеріміздің тарихы біз үшін бағалы болуы қажет. Бір қуанарлығы ата-бабамыздан мұра болып қалған бүгінгі ұлттық нақыштағы бренд киімдеріміз трендтен түспей тұр. Араға ұзақ уақыт салып, бұл бастаманың жаңғыруы мен дамуы көңіл қуантатыны анық. Біз бүгін ұлттық нақыштағы киімдер тігетін тігін шеберханасына келіп тұрмыз. Мұндағы қазақы айшықты киімдеріміз көздің жауын алады. Иә, адам бойына әсемдік беретін бұл киімдердің жасалу жолы да өте ерекше. Өйткені осындай киімдегі әр асыл тасты ою-өрнектерді тізбектеп отыратын тігін шеберлерінің де еңбегі орасан зор. Бізде ұлттық киімдер кішкене балалардан үлкен әжелерге дейін барады. Ұлттық киімдер көбінесе этностильдегілер бізде қазіргі таңда тренд. Қыздар осы жерден келіп, ұзатуына өзіне фотосессия жасауға ұлттық киімдерді алады. Соның ішінде этностильдегі, яғни баяғы стильді жаңағыдай дәріптеу мақсатында қазіргі таңда осы киімдер бізде көп дәрежеде өтіп жатыр. Біз ол жерде киім тігеміз, заказға тігеміз, немесе жаңағыдай серия болып әртүрлі заказдар алып тігеміз. Тек қана ол жерде біз ұлттық киімдер ғана емес, сонымен қатар әртүрлі спецовка немесе қазбен тігілетін әртүрлі көйлектер жеке стильде ғана сондайларды тігеміз. Ең өтімді ұлттық киім көбінесе бізде қыз заты киімі болып табылады. Және де этностильдегі киімдер, батырлардың киімі, ер балаларға, қыз балаларға жаңағыдай этностильдегі ұзатуға арналған киімдер және де сәукеле болып табылады. Ұлттық киімнің бүгінгі күні қайта жаңғыруы түрлі бағыттағы идеяларды тудырады емес пе? Иә, осы бағдарды уақытында пайдаланып, жоғалып бара жатқан ұлттық құндылығымызды қайта қалыптастырғанымыз абзал. Брендтен трендке ұласқан ұлттық киімдеріміздің шарықтауы толастамауын тілейміз. Жаңару мен жаңғыру жолында үнемі ұлттық нақыштағы киімдеріміз өз даңғылынан түспесе екен. Теледидар алдына жайғасып, бізді тамашалап отырған көзі қарақты көрерменге өнімді күн тілейміз, хабарымыз жалғастырамыз. Жылдам шешім қабылдау, қалжыңға үйлесімді жауап беру, төтенше жағдайда тез әрекет ету бұлардың бәрі миыңыздың жұмыс істеу жылдамдығына тікелей байланысты. Оған әдеттерден бастап денсаулық жағдайына дейін көптеген факторлар әсер етеді. Ендеше зерек болуға көмектесетін кеңестерді назарларыңызға ұсынамыз. Ұйқы денеміздің әр жүйесіне әсер етеді. Сондықтан жылдам ойлану үшін жақсы ұйықтау керек. Күнде тіпті демалыс күндерде бір уақытта жатып, бір уақытта тұруды әдетке айналдырыңыз. Ұйықтар алдында босаңсу үшін орындайтын пайдалы әдет ойлап табыңыз. Ол шөптерден дайындалған шай ішу, ванна қабылдау немесе медитация жасау болуы мүмкін. Сондай-ақ салқындау және қараңғы бөлмеде ұйықтаңыз. Бір уақытта көп тапсырма орындау қабілеті жайлы қанша жақсы нәрселер айтылса да, оның адамды шаршататыны рас. Бірістен екіншісіне, одан басқасына көшіп жүріп, зейін қоюды сақтау қойын. Мұй баяу жұмыс істей бастайды, ал ол қойылған міндеттерді орындау тиімділігіне жағымсыз әсер етеді. Егер ол керісінше жылдам жұмыс жасағанын қаласаңыз, бірінші бір істі аяқтап, содан соң келесісіне кірісуді әдетке айналдырыңыз. Басқа тырықшы ойындар арқылы миды дамыту қызық және пайдалы. Әсіресе ұзақ жолда өзіңізді немен алаңдататыныңызды білмесеңіз, осындай пайдалы іспен айналысыңыз. Мұндай ойынның өзіңізге ұнайтын кез келген түрін таңдаңыз. Сөз жұмбақ, судоку, рубик кубик сияқты. Немесе ұялы телефоныңызға қызықты зияткерлік ойындар жүктеп алыңыз. Қандай да бір деңгейден өту үшін арнайы уақыт бөлінген түрлеріне аса мән беріңіз. Уақыт өте басқа тырқыштарды жиі шешкен сайын олардан жылдам өтетініңізді байқайсыз. Музыка мидың дамуына ықпал етеді және жылдам ойлануға көмектесе алады. Сүйікті туындыларыңызды тыңдау ғана емес, сондай-ақ музыкалық аспапта ойнауды үйрену де пайдалы.
пайдалы. Әрине, гитара немесе бараван сатып алу және курсқа қатысу шығынды талап етеді. Бірақ қаласаңыз кез келген нәрсенің қол жетімді баламасын табуға болады. Мысалы, арзандау бағаға укулеле сатып алып, оны YouTube желісінен үйренуге болады. Күнделік немесе қысқа ескертпелер жазып жүру ми жұмысын жылдамдатуға және маңызды ештеңе ұмытпауға көмектеседі. Егер жазуды күнделікті әдетке айналдырсаңыз, анық ойлап ойыңызды жақсы жеткізетін боласыз. Оған қоса жазу арқылы жағымсыз сезімдеріңізден арыла аласыз. Ойлау жылдамдығын жаттықтыруды күнделікті әдетке айналдыру үшін ұсақ түйектерге дейін мән беру керек. Мысалы, кафеге барып тамаққа тапсырыс беру кезінде мәзірді ұзақ уақыт қараудың орнына өзіңізге 3 минуттық тайминг жариялаңыз. Сол секілді сыртқа серуендеуге немесе жұмысқа шығарда киім таңдау кезінде нақты уақыт қойып тастаңыз. Мұндай жаттығуларды жиі қолдансаңыз, көп ұзамай ойлану жылдамдығы басқа да белсенділіктерде өзгергенін байқайсыз. Шығармашылықта басқа тырғыштар секілді миға жағымды әсер етеді. Шығармашыл жұмыстарға қаншалықты көп уақыт жұмсасаңыз, тапсырмаларды соншалықты жылдам ойлауды және шешуді үйренесіз. Мысалы, нөмірлер бойынша сурет бояу, жаңа рецептілерді жасап көру, өлең айту және спорт тың жаңа түрлерін меңгеру пайдалы. Егер ми жұмысын жылдамдатқыңыз келсе, жаңа және қызықты бірдеңемен айналысуға уақыт бөліңіз. Нақты дәрумендер мен қоректік заттар ми жұмысын жақсартады. Мырыш пен йод есте сақтауды жақсартады. Ал B6, B12 дәрумендері және фолий қышқылы шаршаудың алдын алады. Омега-3 мидың дұрыс және жылдам қызмет етуіне көмектеседі. Эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы хабарымыз жалғастырамыз. Жадыраған жаздың аптап ыстығында есік терезені күндіз-түні ашып қойып, таза ауамен тыныстағымыз келеді. Алайда осынау рахатты бұзатын зиянкестер де бар. Түн ұйқымыздың тыныштығын алып, ызыңдап келіп шағып, мазаны алатын жәндіктің бірі ол маса. Бұл зиянкес әсіресе бала-шағаның қанына құмартып, тісі батқан жер қызара бөртіп, адамның мазасын қашыратыны рас. Олардан қалай құтылуға болады? Қалай күресе аламыз? Назар салыңыз. Масалар қандай адамдарды көбірек шағатынын білесіз бе? Масалар артық майы бар адамдарды және спортсмендерді жиі шағады. Себебі спортпен шұғылданатындардың қаны таза болады, әрі олардың организмі сүт қышқылын көп бөледі. Толық адамдарда да холестерин сүт қышқылы көп болады. Масалар ақшам уақытында түнде ғана белсенді болады, ал күндіз үйге өсімдіктер арасына жасырынып демалады. Күн шығып тұрғанда ояу жүргендері басқа жан-жануарға жем болады. Масалар тұрқы жөні әр түрлі болады. 12,5 мм-ден бастап 5 см-ге дейін жететін масалар да бар. Маса шақпайды, қанды сорады. Адамның денесіндегі бүкіл қанын сорып тауысу үшін 1,200,000 маса жеткілікті. Бұл жәндік үшін кішкентай баланың және адамның бірінші, екінші топтығаны ең дәмді көрінеді. Масаның ұрғашысы ғана қан сорады, ал ері өсімдікпен, шырынмен қоректенеді. Маса біріншіден адам тыныс алған ауаға қарап, оларды іздеп табады екен. Шүкті әйелдер тыныс алған кезде көмір қышқылы газын өзгелерден артық бөледі екен. Сондықтан маса адамдар арасындағы аяғы ауыр әйелді бірінші болып шағады. Таза ауада терлеп жүгіргеннен кейін маса атаулы сізді шағуға құмар болады. Себебі маса сіздің денеңізден бөлінетін сүт қышқылына құмар. Мамандар адам денесін қыздыра түсетін ішімдіктерден кейін маса атаулының құрбанына айналарыңызды ескертеді. Ғылыми зерттеудің нәтижесіне қарасақ, масалардың 83% қаны бірінші топтағы адамдарды шағады екен. Қаны екінші топтағы адамдарды масалар сирек шағады екен. Масалар ашық үлгіде қанық түсті киімге үйірсек келеді. Ашық түсті киім киінген адам қан сорғыштың нысанына айнала қоймайды. Табиғат аясында жүретін жандар барынша қанық реңкте киінбегені абзал. Масаға адам денесінің жылуы навигация іспетті. Жәндіктердің сезімтал мүшелері тіпті дене температурасындағы ерекшеліктерді анықтай біледі. Сезім мүшесі арқылы масалар дене температурасын сезінеді. Жаттығу жасаған адамға, яғни жүкті келіншектерге маса дене температурасына байланысты үйірсек келеді. Балалар масалардың назар аудармайды. Себебі олар ересектерге қарағанда көмір қышқылы газын аш шығарады. Неліктен маса шаққан жер қышиды? Маса шаққан кезде қаныңызға аздаған сұйықтығын енгізеді. Бұл масаның тамақтануы кезінде қан ағымын сақтауға көмектеседі. Сіздің иммундық жүйеңіз масаның сілекейіндегі химиялық заттарға реакция береді. Қызару, ісіну және қышу содан болады. Және ең бастысы маса шаққан жерді қасымаған дұрыс. Қасу шаққан жердегі ісінуді одан сайын күшейтеді. Әрі теріні зақымдау ықтимал. Оның орнына теріге салқын зат басуға кеңес береміз. Бұл терінің ісінуі мен күшуіне қарсы әсер етеді.
Я қадырлы көрмен, біз ұсынған танымдық ақпараттар сіздердің кәделеріңізге жарайтын, пайдалы, қызықты ақпараттар болды деген сенімдеміз. Бейсенбі баршаңызға берекелі болсын. Дәл қазір назарларыңызға әдемі ән ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыз. Кейін қайта қауышатын боламыз. Эфирде қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы. Бағдарламамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, орта толсын дейміз. Қадірлі көрермен, төрімізге келіп жайғасқан мәртебелі меймандарымыз бар. Таныс болыңыздар. Қалалық жастар ресурстық орталығы директорының міндетін атқарушы Ақтілек Темірбайұлы және өнертапқыш Марат Палмақ бүгін біздің бағдарлама төрінде қонақта. Қадірлі көрермен, тікелей эфирдің меймандарына қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфирдің телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Бағдарлама төріне қош келдіңіздер. Жалпы күні кеше осы біздің өңіріміздегі қалалық жастар ресурстық орталығында өнертапқыш Марат ағамыздың өнертабысына қолдау білдіру мақсатында бір көрме ұйымдастырылды. Жалғыз өзіңізге арналған көрме десек болады. Жалпы енді бұл көрменің мақсат міндеттері туралы Ақтілек өзіңіз алдымен айтып өтсеңіз. Қайырлы күн. Алдымен шақырғандарыңызға рахмет. Негізгі енді біз қалалық жастар орталығы
Негизги биздин миссиябыз жалпы кала жаштарынын жалпы жаңалык ашуу жагында болсун, өнөр болсун, жалпы кандай потенциал бар, сол жагынан биздин жаңа ресурсту колдоо көрсөтүү негизги миндетибиз болгондуктан бизге Марат өзү жүгүндү. Биз Маратты мурунан тааныйбыз. Негизи көп деген зерттөөлөр менен жаңа экологияга байланыштуу, жалпы энергияга байланыштуу өзүнүн көп деген жобаларын бизбен келип бөлүшүп жүрөт негизи көбүнө келип. Энди кеше бизге усунуш тастап, негизги физиканын негизги проблемасы бар, жалпы мәңгилик козгалтыш, ягъни мәңгилик двигатель деген такырып өтө аукумдуу такырып болгондуктан осы багытта менин патент алган проектим бар. Дәл осыны өз освещение дейді ғой, ақпараттандыру жағына көмек көрсетсеңіздер деп бізге ұсыныспен келді. Біз ешқандай қарсылық білдірген жоқпыз. Керісінше ондай ғылыми жаңалық ашып жатқан енді жастар болсын, ғалымдар болсын, жас ғалымдар болсын, біз олардың жұмысын ақпараттандыруға біз керісінше біз не істейміз? Қолдау көрсетеміз. Мынау енді жас ғалымдар бар, өзіңіз айтып өткен өнертапқыштар бар. Олар өздеріңізге мынау қалалық жастар ресурсы орталығына жиі жүгініп тұрады ма? Енді тікелей эфирде тамашалап отырған кез келген көрерменнің көкейіне келетін сауал да сол шығар. Неліктен осы Мәкеңнің жобасына ғана қолдау білдіру мақсатында көрме ұйымдастырылды деген сияқты. Марат ағамыздың жобасы секілді бір қоғамға, біздің елімізге тиімділігі бар өзінің жобаларын дайындаған жастар сіздерге осы уақытқа дейін жүгініп үлгерді ме? Енді тек қана бұл өнер тапқыштық бағытта емес қой біздің жұмысымыз. Негізі келетін жастар бар ғылыми бағытта, біз оларға тек жол көрсетеміз да. Мысалға ғалымдар, мысалы қаламызда мықты-мықты ғалымдар бар, PhD докторын алып алған ғалымдарымыз бар. Біз олармен тікелей байланыстамыз. Біз арқылы жастар келіп, енді олар оны танымауы мүмкін, оның адресін білмеуі мүмкін деген сияқты, біз таза ақпаратты қолдау көрсетеміз. Енді мысалы оған дәлел Мәкеңнің де жұмысын кеше мысалы ол қаяққа көрсетерін білмей жүр, бірақ біздің енді аудиториямыз бар, өзіміздің көретін белгілі бір аудиториямыз бар. Ол тек қана жастар емес, біз әкімдік жанындағы көптеген мекемелер бар, басқармалар бар деген сияқты бөлімдер бар. Олар біз арқылы мынадай жұмыстар бар екен ғой деген сияқты ақпараттанады. Әрине енді бұл эфирді көріп отқан тек қана өнертапқыштық саласы емес, кез келген сала бойынша өзінің жұмысын жарыққа шығара алмай жүрген жастар болса, біз қуана қуана қолдау көрсетеміз. Бәрекелді. Жалпы мынау өзіңіздің негізгі жобаңыздың ең тиімді жағы ол мәңгілік қозғалтқыш. Қазіргі уақытта енді біздің білуімізше бұл өзіңіздің жобаңызды патенттеп те алып үлгерген екенсіз. Жалпы енді жобаңыздың негізгі тиімді жақтары туралы өзіңіз аз кем айтып өтсеңіз, негізгі түпкілікті идея қайдан пайда болды бұл мәңгілік қозғалтқышты ойлап табудағы? Әлде қозғалтқыштар көп бұзылды ма? Көлік басқардыңыз ба? Жоқ, ондай басқару жоқпын. Кезінде құрылыспен айналысатқанда мен енді жиі оқып физиканы қызығатындым. Қызыққанда сол кезде менде осы айтатындым, мүмкін емес деп айтатындым, мәңгілік қозғалтқыш. Мәңгілік қозғалтқыш болғанда қалай ол естіп біледі? Ол мәңгілік, ол былай айтылмайды мәңгілік деп. Ол бір жылдан екі жылдан аса егер жұмыс істесе, сөйтіп мәңгілік естіпейді. Өйткені мәңгілік дем жоқ ондай, егер алатын болсақ өмір заңымен. Сол себепті маған қызық болды. Сосын қызық болғаннан кейін соны зерттей бастадым. Сосын бірақ мәңгілік болғаннан кейін бүйтіп былай естіпедім, зиянды болмау керек, экология тастау, экология зиянды болмау керек. Қолданғаннан кейін оны біле көресің, табиғатқа зиян болмайтынын және халыққа пайдасы көп тиетінін. Соны ойлағаннан кейін сосын былай ойлағам, оны істегеннен кейін былай іске асыру керек, оны ремонталау керек, еш үлкен құрылыс болмау керек, бәрі ыңғайлы болу керек деп. Сосын қолға жетімді болып, сол себепті ойлаған сөйтіп басында ойлаған оңай болады деп. Оны мен экспоға үлгеремін деп ойлағам басында планым, бірақ өтішке үлгермей қалдым. Соған жобаны іске асыруға мен 6 жыл уақытым кетті. Соған дәлелдеуге іске асырып не қылып. Енді қазір әлемнің өркениетті мемлекеттері заманауи қозғалтқыштарды ойлап тауып жатыр. Сіз ойлап тапқан қозғалтқыштың олардан ең басты артықшылығы неде деп өзіңіз айтар едіңіз? Оның айырмашылығы сізге де ең бастысы. Бұл мысалы енді әлемде тұрған магнитпен қолданады. Небір енді магнит бар, небір қиын затыр бар. Магниттің өзі мысалы изучениесі болады, полюсі болады. Ол да мысалы зиянды болады. Үлкейсе. Сол себепті менікі магнитті поле жоқ. Ол бір. Екіншіден мысалы қазір қозғалтқыштар иә бензин қолданады, иә тағы дополнительный бір ток қолданады, ток қосып сөйтіп айналдырады. Бұны қоспайды. Кеше көрсеткендей ол өзімен өзі жұмыс істеп тұрады. Өзі қосты, өзі қамтамасыз етеді,
соң тоқтарға жібереді керекті. Сосын ота айтқанда зиянды не жоқ. Бензин қолданбайды. Енді бұл былай қарса бізде қазір әлемде не бар қолданып отқан? Су жүйесін қолданады, гидравликация. Күн жүйесін қолданады. Сосын не мысалы? Атом электрсіз. Атомы бар. Сосын жел бар қолданатындар. Бірақ олардың кемшіліктері бар. Жел мысалы жел болмаса тоқтап қалады. Сосын оны мамандар керек. Егер бұзылып отқан, бұзылмай нәрсе жоқ, бұл бұзылады, бірақ бізде мамандар жоқ, ремонттап тексеретін. Ал бұл салада бұл ешіне бағынбайды. Бұл ауырайда қажет жоқ, сол қатты маманда қажет жоқ оқыған. Түсінікті. Ақтілек, енді жалпы мына күні кеше ғана жастар ресурсы орталығының бастамасымен ұйымдастырылған аталған шара өзінің мақсат міндетіне жетті ме? Жалпы осынау тың жобаға қолдау білдіретін жандар болды ма? Мынау ғалымдар болсын, қандай қазір көзқараста осы мәңгілік қозғалтқышқа қатысты? Енді кешегі жалпы Мәкеңнің презентациясында 50-50 болды шыны керек. Бір жағынан қуанатын жағдай да болды, бір жағынан қынжылатын да жағдай болды. Енді бұл Мараттың бұл проектісіне қызығушылық танытқан жастар да келді, журналистер де келді, және сонымен қатар қаламызға танымал Қорқыт Ата университетінде PhD докторы Нұрбол Аппазов деген ғалым кісі бар. Сол кісі өзі келіп, көптеген фактімен өте жақсы сұрақтар кері байланыс өте жақсы болды. Өзінің бағасын берді ма? Берді. Сондықтан бұл жақсы жағы деп айталам, ал шамалы қынжылатын тұсы бар. Бұл енді ақпарат жағы аздау болды ма, бірақ барлық әлеуметтік желілерді ақпараттандырдық. Енді жастар арасында ғылымға қызығушылардың аздығы деп енді көпке топырақ жасалмаймыз. Бірақ енді келетін жастардың қарасы сәл аздау болды, соған қынжылып қалдық. Енді мысалы енді ол біздің қазір қоғамның кемшіл тұсы ма, мысалы оның орнына егер Мараттың орнында бір блогер, бір әнші келді десе, мысалы жастар әне жерде антракт болатын еді шыны керек та. Сондықтан әлде де біздің негізгі міндетіміз сол. Кешегіден біз анализ жасаймыз. Жастар неге ғылымға қызықпайды? Сол арқылы біз жастармен алдағы уақытта жұмыс жасайтын боламыз. Марат мырза, жалпы енді сіздің ойлап тапқан мына қозғалтқышыңыз мынау әлемде үлкен жаңалық әкеледі ме? Сіз қалай ойлайсыз өзіңіз? Енді сізге айта өтейін, мысалы қазір өзім айтып өткендей, бізде ғалымдар тырысып жатыр ғой еңбек етуге, бірақ бізде оған пайда жоқ. Бірақ сіз сұрақ қоясыз ғой, енді әлемге қандай пайда болады деп. Мысалы енді айтайын сізге, әлемде де мысалы небір ғалымдар ғой зерттеп жатқандар, олар зерттеу бастайды, олар көбісі қарсылық, көмек бермейді, олар айтады, қарсы болады, сенікі былай дұрыс емес, не істеп жатқан дұрыс емес. Бірақ соны дәлелдегенге өте бастайды. Әлеуметтік желіге кіріп көрдіңіз бе? Өзіңіз ойлап тапқан қозғалтқыш сынды, қозғалтқышты ойлап жатқан, жұмыс жасап жатқан жандар бар ма екен өзге мемлекеттерде? Қарадыңыз ба? Мен зерттедім, бәрі іздеп жатыр, бірақ іздеп несін таба алмайды амалын, қандай амал бар екен. Сол мен де патентке заявка тастағанда мен де таңғалғанмын, өткен маған біраз айтқан, небір ғалымдар соған жұмыс істеп жатыр. Патент алуым өте қытай деген, өйткені жылда неше миллион адам астам дейді, соны зерттейді. Сол мен бір патент алғанда мен соны қуандым патент алғанда. Өйткені ондай қалай, мынау былай қарасаң оңай конструкция оңай. Соны қалай патенттемегенін таңғалдым. Өйткені менің де істеген прототипім, мысалы қазір болады гестер, болады ғой, суды қолдан. Дәл сол әдіс деп айтуға болады. Дәл сол әдісті алып іске асырып жатырмын. Енді қазір сіздің жобаңызды мынау өндіріске толыққанды енгізу үшін сізге қанша сома көлемінде қаржылай қолдау қажет өзіңіздің жеке есептеуіңіз бойынша? Қазір енді бұл мәңгілік қозғалтқыштың негізгі сұлбасын жасап қойған шығарсыз? Иә, негізгі сомасы мен сізге бір қаржылай болғанда енді бір рабочий модель дайындау үшін кейде бір 20 миллиондай қаржы керек. Сол рабочий модель дайындау. Арғы мен уже есептеп беремін, қанша кететінін, қалай не алатынын. Соны бізге шығаруға дайындауға. Жергілікті кәсіпкерлер ақпараттандырылды ма? Ақтілек, енді сіздер өздеріңізден көмек сұрап келген Марат мырзаға бұл бағытта да көмек көрсетіп жатқан шығарсыздар? Енді негізгі бірінші этап дейді ғой, негізгі бірінші этап жасап қойдық. Кеше енді халықтың арасына, әлеуметтік желіге жалпы ақпараттандырып қойдық. Енді Марат енді бұл бірінші және соңғы келу емес бізге. Сондықтан да енді кеше негізгі этап жасап қойғаннан кейін арман қарай Маратпен бірге бірігіп отырып кәсіпкерлер тарту, инвесторлар тарту деген сияқты бағытта жұмыстар жалғастыратын боламыз. Енді сіздермен біздің бүгінгі сұхбатымыз бізді тамашалап отырған көрермендерімізге де бір пайдалырақ болсын деген ниетпен өзіңізден
Ақтілек мырза, мынау қазіргі таңда көптеген жастар жоғары оқу орындарын бітіріп жатыр. Сонымен қатар жазғы демалысқа шығып жатқан жастар қатары бар. Жалпы оларға бүгінгі таңда мемлекет қандай уақытша жұмыс түрлерін ұсына алады? Енді біз білеміз, біздің еліміз бойынша жасыл ел үлкен жобасы жүзеге асырылған болатын. Сонымен қатар енді басқа да жобаларыңызға да бір аз кем тоқталып айтып өтсеңіз. Енді бізде қалалық жастар орталығы болғаннан кейін біз қала жастарының арасында жұмыссыздық мәселесі біздің ең бірінші орында тұрған мәселеміз. Енді сіз сұраған жасыл елге жауап берейін бірінші. Жасыл ел бойынша бұл облыстық ішкі саясаттың жобасы болғандықтан бұл негізі аудандарда қамтылады оның ішінде жасыл ел бойынша. Оның ішінде қала жастары да қамтылады. Енді жасыл ел бойынша қызықтыратын жастар болатын болса, ITK би көшесінің бойында кәсіподақтар үйі бар ғой. Сол адрестің ішінде, сол кәсіподақтар үйінде жасыл елдің өзінің офисі бар сол жақта. Сол жаққа тікелей барып, кез келген 16 жастан асқан кез келген жас, 16-29 жас аралығында кез келген жас сол офиске барып, жасыл ел бойынша жұмысқа тұра алады. Одан ешқандай мәселе жоқ. Енді бізде тағы да биылдан бастап оқу бітірген жастарға байланысты, жұмыссыз жүрген жастарға байланысты көптеген мүмкіндіктер, бағдарламалар ашылды. Енді бұрыннан бері жұмыс жасайтын жастар тәжірибесі, қоғамдық жұмыс деген сияқты бағдарламалар бар. Енді олардан бір жаңалық бар. Олардың жаңалығы бұрынғы 6 ай жұмыс істейтін болса, қазір 12 айға созды уақытын, жұмыс істеу уақытын. Және де жалақысы көбейді. Бұрынғыға қарағанда. Енді оған қосымша тағы да бұл енді тек қана жұмыс іздеп жүрген жастарға емес, жұмыс беруші кәсіпкерлерге де қатысты бағдарлама, алғашқы жұмыс орны деген бағдарлама ашылды. Енді бұл бағдарламаны қысқаша түсіндіріп кетейін. Енді жұмыс іздеп жүрген жастар бұл жақта қателеспесем 12 ай жұмыс жасайды. Оның алғашқы 12 айын үкімет тарапынан субсидия есебінен жалақы төленеді. Жаңа жұмыс іздеушіге. Ал қалған 6 айынан бастап жаңа жұмысқа алып отқан кәсіпкер ол жасты жұмысқа мәңгілікке мен жұмысқа алып қалуға міндетті. Яғни ол сондай келісімшарт жүреді арада. Енді бастапқысын үкімет төлеп береді айлығын. Ол кәсіпкерлерге өте жақсы да. Ол алғашқы өзіне жұмысқа алатын адамды алғашқы 6 айын субсидия есебінен ол айлық үкімет төлеп беріп тұр да. Бірақ кәсіпкер оның жұмысшысы бар деген сөз. Арман қарай, бірақ жұмысқа алуға міндетті. Бұл алғашқы жұмыс орны деген бағдарлама. Енді тағы да қосымша айтатын нәрсе, енді көп мамандыққа байланысты ғой бізде проблема. Біздің кішкентайымыздан жастардың көріп жатқаны мұғалім, әнші, дәрігер, жаңа пожарникті ғана көріп келе жатырық та. Енді қазір біз енді биылғы өзіміздің миссиямыз болып тұр. Көп тыста қалып қоятын, көп біліне, көзге көріне бермейтін қызықты мамандықтар өте көп. Соларды біз насихаттау мақсатында көптеген қалалық жастар орталығы атынан жобалар ұйымдастырып жатырық. Алғашқысы уже өтіп кетті. Жақында ғана осы Қызбек мейрамханасының басшысының қолдауымен, енді кәсіпкердің қолдауымен үздік аспаз деген қалалық жастар өткізді. Жастар арасында сайыс өткіздік. Енді бұл шеф аспаз дейді ғой. Былайша біз ойлаймыз, кез келген ресторанға барсақ, аспаз десе бір басқа ұлты бір түрік, орыс біреу тамақ істеп жатыр деп ойлаймыз да, шын мәнісіндегі біздің көзіміз жетті. Өзіміздің қазақтың қара домалақ жігіттері сол жақта істеп жатқан. Сол сайыс бойынша енді үздік аспаздарды сол жерде насихаттадық, ақпараттандырдық. Ол онымен бітіп қалған жоқ. Аспаз шеф аспаздардың өздерінің жастар арасында круг қалыптасты. Туса дейді ғой жастар тілін алғанда. Оларға бір-біріне ортасы, ортасы араласады, бір-біріне жұмыс тауып береді, бір-біріне заказ тауып береді деген сияқты. Сондай біздің эффективный жобаларымыз жүріп жатыр. Енді баяғыдағыдай алаулатып, жалаулатып, плакат ұстап жүретін заман емес қазір, шыны керек. Нақты осындай эффект беретін жобалармен айналысу біздің негізгі мақсатымыз. Мұрат мырзаның мынау негізгі өнертабысына қатысты алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Енді белгілі бір іс-шараларды ұйымдастырып жатырсыздар. Дегенмен енді бірі біліп жатыр, бірі білмей жатыр. Мүмкін қолдаушылардың да құлағына жетпей жатқан шығар. Алдағы уақытта да жұмыстар болады ма? Әлде осы кеше ғана ұйымдастырылған іс-шаралармен шектелетін болады ма? Әрине, жаңа мен сөзімді дәлелдеп кетейін. Бізде эффекті болмаса, біздің істеп жатқан нәтиже болмаса, біздің ол жобаларымыз одноразовый дейді ғой. Қанша айтқанда ондай жобаға керек емес бір реттік жоба ешкімге. Енді Мараттың
Koldağı sırak duyuşu jastar tek kına Marat emes. Basqa da sala boyunca onun içinde Marat da bar. Bizde Kuday kalasa alda en naqtı, uaqtı belgisiz biz kasipkerlermen akıldasıp jatırk. Kasipkermen şay degen bizden bolşaqta jobamız var. Osı Kosıl Jastar Ortalığının özünün jobası. Bul kasipkermen şay jobasına ne istedik? Mesela Marat bar ya mesela. Bul öner tapkış. Mesela asfaz var. Bir dayarşı var. Bir kuruluşu var. Sol jastarın barlığın basını jinaymız. Ешқандай ресмилік жоқ. Таза бір кәсіпкерлер қолдау көрсетіп отыр, өздерінің жаңа декорациясын, жаңа локация дейді ғой, локациясын береді. Сол жерде кәсіпкерлер мен жастар шай ішіп отырып, просто өздерінің ұсыныстарын айтып, сол жерде әңгімелесетін болады. Міне, сол жерде мен енді гарантия бере аламын, 80% гарантия бере аламын. Кез келген сол жерге келген бір кәсіпкер болсын, Марат сияқты жастарды қолдап, өзінің жаңа демеушілігін береді деп біз сенім түрде айта аламыз. Бізде алдағы уақытта Марат Мырзаның бұл тың жобасы қолдау тауып, мынау сыр елінің аты әлемге танылады деген сенімдеміз. Алғыс айтамыз өздеріңізге, тікелей эфирдегі бағдарламаның төрінен табылғандарыңызға, мынау өздеріңіздің бірегей жобаларыңыз туралы ақпаратпен бөліскендеріңізге, ләйім бастап жатқан жұмыстарыңызға нәтиже, табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет. Қымбатты көрермен, біз бүгінгі бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Қасиетті жұма күні тікелей эфирде өздеріңізбен әдеттегідей уақытта қайта қауышатын боламыз. Сіздермен бірге болғанмен әзіз Сейдала, амандықта жүздескенше. Дүниеге келмей қайда келесің? Өмірдің білдім майда негесін Достың алдында ағадал болсаң Дұшпаныңнан да пайда көресің Басыма бүгін бақта қонады Тастай көңілім мақта болады Бір жауым мені даттаған кезде Көп досым мақтап ақтап алады Құлтанып тұрып күндей күлімін Достен дұшпанға бірдей тілегім Бір жауым менің болмаса егер Көп досым барын білмейтін едім Бұлталып тұрып күндей күлемін Достен дұшпанға бірдей тілегім Бір жауым менің болмаса егер Көп досым барын білмейтін едім Жеңсем деп дұшпан мұрат қылады Жүзеге аспас бірақ бұлары Бір жауым мені күлкі қылғанды Мен үшін көп дос жылап тұрады Дұшпанға деген кетер бұл өкпе Достардың сөзі жетер жүрекке Бір жауым мені жер қылған кезде Көп досым мені көтерді көпке Мен дұшпанға бірдей тілегім Бір жауым менің болмаса егер Көп досым барым білмейтін едім Бұлталып тұрып күнді күлемін Доспен дұшпанға бірдей тілегім Бір жауым менің болмаса егер Көп досым барым білмейтін едім Бұлталып тұрып күнді күлемін Доспен дұшпанға бірдей тілегім Sayıgın, kurtulsun varım bilmeydi.
üzüm üzüm.